сіздермен бірге Құралай әр күн сайын. Сәлем. Біз қазір бір жерге бара жатырмыз. Қайда? Больница. Иә. Емхана. Мен ем алуға бара жатырмын. Бір пакет дәрімен. 15 минуттық видеолар бар бізде. 16-17 минуттық ең азы. Онлайн мастер-классты сатып жатыр. Олардың барлығы бізде Мынандай сироп көргенсіздер ме? Мен бірінші рет көріп тұрмын. Мынандай неге суға салып істеткен. Бүгін Дұрыс істеп отырмын. 200 миллиграмм суға салу керек деген. Салып отырмын. Дәрігер сироп деп айтты да. Мен ойлағым мүмкін, қасықпен вообще сататын сироп. жіңішке трубочка алып тарту керек шақты. Сразу сумен араластырып. Мә, қараңызшы, бітетін тұр жоқ. Біздің керемет тортымыз дайын. Әкелеріңізге осылай торт сыйласаңыздар болады. Сникерс торты дайын. Мен тоналка алдым. Қандай екен білмеймін, енді қолданып көретін болам. Макс Фактор. Тестер қолданып көрдім, қолға жағып. Маған ұнады. Енді жағып көреміз қалай екен. Қайырлы кеш баршаңызға. Аксын түрін қараңыздар. Ұялып тұрсыз? Құралайдың телефон зарядкасы жақсы. Мен де зарядкам жоқ. Иә, мен мынандай ұстап жүрмін. Өсті ұйықтап кете береміз. Екі ұйықтап тұрып алдық ona кісі. Бүл 5 минуттан. Оған андай жүрек посылкаларды себіп жатырмын. Біртіндеп, әдемі қылдырып. Красный барқы тортымызды қазір доставкаға жібереміз. Такси шақырдыңыз ба? Келе жатыр. Міне көре алыңыз. Нағарыш, заказ үлгеруім керек. Тоқта, мына жерде шақырдым біреулер. Қазір 10 минуттан кейін келеді. Талғат деген адам. Все. 9 минутта. Все, біздің тортымыз дайын. Бұл пропиткада тұрған. Мен қазір тек қана оформлениесін жасадым. Бұл холодильникте 4 сағат тұрған торт уже. Яғни торттар пропиткадан өткізілген. Пропитка жасалған тортик. Қазір түннің бір уақытында доставкаға бара жатырмыз. Сағат 12. Сағат 12 туған күніне арналған. Торттың беті буланып тұр. Себебі ол холодильникте тұрған. Мағынымдамыз. Мед, яғни бал алуға келдік. Үйде бітіп қалыпты, ал бізге торт заказ пісіру керек. Менің мысығым келе ғой. Кел. Мысықты сағындыңыздар ма? Міне. Hello. Менің мысығым. Айтатын жары өмір осы көйлекпен жүреді екен деп. Жоқ, мен деген көйлегімді ауыстырған кезде, басқа көйлекпен үйде жүрген кезде бұл түсірген жоқ, басқа нәрсені. Ой, түсірген жоқ. Қош мен жасау өлетшеді. Именно осы видео не басталған кезде ғана осы көйлекті киетін. Кеше ғана ғой. Арнайы видео үшін сол көйлекті киеді екен, түсінген шығарсыздар деп. Жоқ, просто жуып киіп тұрады. Сонымен достар, Құралай әр күн сайын аяқтағым келіп тұр. Менде су бар, бала араласқан. Иә, біз мақпал алып келдік мынандай, міне. Торттың бисквитін жасадық.
қазір көрсетемін. Ертең дайындайтын боламыз. Ертең дайындағанда ертеңгі видеода көретін боласыздар. Ал мен сіздермен қоштаспаймын, білесіздер. Келесі видеоблогта жүздескенше.